Егемен Қазақстан газеті өңірлердің тынысы туралы мақалаларды жиі жариялайды. Соларға назар аударсақ, инвестиция тарту бойынша еліміздегі ең жоғарғы көрсеткіш Атырау облысының еншісінде. Жергілікті билік облыс экономикасына тікелей шетел инвестициясын тарту және өңірдің ахуалын жақсарту бойынша жүйелі жұмыстар жүргізіп келеді. Өңірде негізінен мұнай газ өндіру саласы басымдыққа ие болғанмен құрылыс, машина жасау, жеңіл өнеркәсіп, тамақ өнімдерін өндіру, химия өнеркәсібі бойынша да ілкімді жобалар бар. Мұнайлы аймақ әлемнің 50-ден астам елімен тұрақты қарым-қатынас орнатқан. Соның нәтижесінде 1000-нан астам бірлескен және шетел кәсіпорындары құрылып жұмыс істеп жатыр. Өткен жылы 20,18 миллиард ақш доллары көлемінде инвестиция тартылды. Әсіресе өңдеу өнеркәсібіне салынған қаражат еселеп артты. 2020 жылға дейін 658 инвестициялық жоба жүзеге асуы тиіс. Шетел инвесторлары Атырау облысына ерекше қызығушылық танытады. Өңір басшылығының айтуынша 2019 жылға дейін, жылдың соңына дейін 31 инвестициялық жоба іске асырылып, 3635 жұмыс орны ашылмақ. Бұл өңірдің өндірістік әлеуетіне тың серпін беріп, жұмыссыздық деңгейін төмендетуге ықпал етпек. Шолуымыз ары қарай жалғастырсақ, бір жылдары даңқы әлемге тараған Арал теңізінің бағытайып, бәсі төмендеген уақытын алдыңғы буын ұмытпаған болар. Аралдың табанынан ұшқан улы тұз, Арктикадағы мұздықтарды ертіп жатқаны туралы әлем ғалымдары дабыл қаққан болатын. Сол кездері енді ғана тәуелсіздік алған еліміз үшін бұл мәселені шешу оңай болмады. Мемлекет басшысының бастамасымен 1993 жылы халықаралық аралды құтқару қоры құрылып, теңізді сақтау жобасы қабылданды. Жоба теңіз бен Арал қаласының арасын 100 шақырымнан 17 шақырымға қысқартып, бұрын жоғалып кеткен балықтың 22 түрін теңізге қайта оралуына мүмкіндік берді, деп жазады Егемен Қазақстан газеті. Өткен жылы ауланған 8740 тонна балықтың 3410 тоннасы экспортқа жіберілді. Бүгінгі таңда облыста жылдық қуаты 11000 тоннадан аса өнім шығаратын 8 балық өңдеу зауыты жұмыс істейді. Оның төртеуі соңғы 5 жылда салынды. Сондай-ақ Еурокод белгісі бар 4 зауыт өнімін экспортқа шығарып отыр. Мәселен, өткен жылы 3410 тонна балық өнімі 9 мемлекетке: Ресей, Грузия, Әзербайжан, Өзбекстан, Польша, Голландия, Дания, Германия және Қытайға экспортталды. Бүгінде Арал ауданы облыстағы жетекші аудандарының қатарына кіреді. Кезінде көзі тұманданып, туған жерін қимай қоштасқан ағайын қайта оралуда. Үлкен өндірістер ашылып, жаңа жұмыс орындары құрылып жатыр. Уақытында сағымға жұтылған Арал теңізі жыл санап жағалауға жақындап келеді. Елбасымыз қоғам тарапынан зор серпіліс тудырған Ұлы даланың жеті қыры атты бағдарламалық мақаласында Ұлы даланың ұлы есімдерін ұлықтауды және ортақ фольклорлық мұраларды зерттеуді айрықша тапсырған еді. Аталған мақала қоғамда талқыланып жатқан тұста алыстан Ақжолтай хабар жетті. Жақсы жаңалық туралы облыстық Сыр бойы газет жазады. Алтайдан тараған түгел түркінің киесі, қобыздың иесі, ортақ миф пен фольклордың атасы саналатын Қорқыт ата мұрасы адамзат тарихында айрықша із қалдырған құбылыс ретінде ЮНЕСКО-ның материалдық емес мәдени мұралар тізіміне енді. Қорқыт ата мұрасы дастан, аңыз және музыка деген атаумен енгізілген құжат Маврикий Республикасының астанасы Порт-Луиста өткен ЮНЕСКО-ның материалдық емес мәдени мұраларды қорғау жөніндегі комитетінің 13-ші үкімет отырысында мақұлданып, тиісті шешім қабылданды. Аталған құжат Қазақстанның бастамасымен былтыр наурыз айында ұйымның қарауына ұсынылған болатын. Алматыдағы жаяу жүргіншілерге арналған жерасты жолдарының қараусыз қалған мүшкіл халі көп жылдан бері жазылып та айтылып та келеді. Жыл басынан бері шаһардағы 56 жерасты өткелінің 48-і қайта жөндеуден өткізу туралы іс қауырт қолға алынды. Еденіне бетон тақтайшалар төселіп, қабырғасы арнайы өңделген құммен әрленді. Қабырғаларына сурет салған Әбілхан Қастеев атындағы өнер және дизайн мектебінің мамандары суреттердің бояуы 10 жылға дейін шыдас беретінін айтады. Жаңарған жерасты жолдары туралы Алматы ақшамы газеті жазады.
Абай мен Абылайхан даңғылдарының қиылысындағы жерасты өткелі қабырғасына ұлы Абайдың жыр жолдары сырлы бояумен салынды. Ал республика сарайына қарсы өткелде жеті қазына безендірілді. Жаңартылған жерасты өткелдеріне лайықты эскиз дайындап, арнайы дизайн бекітілді. Алматыдағы 48 жерасты өткелдерінің ішкі дизайндары бір-біріне ұқсамайды. Жаңартылған жерасты өткелдерінде жайлы әуен қосылып, отырғыштар қойылмақ. Оған қоса тегін ғаламторға да қол жеткізу мүмкіндігі қарастырылып жатыр. Бұл жаңарған көркіне көрік қосқан Алматы шаһарының тағы бір көрінісі болатын. Таңғы шоуымыз осындай болды. Сағат 11-де қайта жүздескенше. Рахмет, Гүлжан. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз.